несиесін төле алмайтындарға қатысты заң жобасы ақыры таныстырылды жыл басынан бері шабандыққа салынған құжат бүгінде дайын оны әзірлеген қаржы министрлігі жағымды және жағымсыз тұстарына тоқталды Өңішке орай кейбір санаттағы азаматтар несие амнистиясына іліге алмайды сонымен борышкерлерді еліндеткен жаңа заңның талаптары қандай Әріптесі арай сүгірбай дискуссияға салынған банкроттық туралы заң жобасы ақыры жыл соңына қарай әзір болды қаржы министрлігі дайындаған құжаттың талаптары бастапқы ережеден өзгеше болып шықты сонымен борышкерлер қарыздың қарғыбауынан үш түрлі әдіс арқылы құтыла алады әуелгісі соттан тыс сотпен және төлем қабілеттілігін қалпына келтіру бастапқы екеуі түсінікті соңғысына тоқталайық осы процедураны енгізу арқылы министрлік борышкерлерге жеңілдік жасамақшы яғни азаматтар қарыздарын кейінге қалдырып немесе бөліп төлеу мүмкіндігіне ие бола алады бұл банкрот деген мәртебеден құтқарады сәйкесінше шектеулерге ұрынбайды әйтпесе бастапқы екі ережемен қарызы кешірілген азаматтарға бес жылға дейін кредит берілмейді үш жыл бойы жүріп тұру қиындайды қанша қарызы болса да міндеттемелер мойнынан түспейді талаптар түк емес деп тіксінбеулеріңіз мүмкін алайда бұған дейін орындалуы тиіс рәсімнің ережелері күшті Соттансыз банкроттық электрондық үкімет веб порталмен ә, байланысты болады барлық азаматтар Кейін, арыз беру арқылы сайт арқылы біз мәлімет аламыз содан кейін бұл арыз түскеннен кейін ә, керекті мемлекеттік органдар сараптама жұмыстарын жүргізеді қорытындысын дайындап ә, кірістер комитетіне жолдайды ә, соңғы шешім мынау ә. өкілетті орган Ө, мемлекетті кірістер комитеті болып саналады Қортынды шешім шығаруға алтай уақытқа жет, қажет сол аралықта азаматтың жағдайы тексеріледі кірісі жоқ табысы 36 мүн сенгеден теңгеден аспайтын мүлкі тіркелмеген борышкерлердің мәселесі сотсыз қаралады егер қарыз 5 миллионнан асса сот арқылы рәсімдеу керек ол үшінде сот органдарына өздерінің арызын береді бұл рәсім барысында борышкерлердің мүлкі аукционда сатылуға жатады түскен қаражат белгіленген кезекпен кредиторлар алдындағы қарыздарды өтуге жұмсалады сондай ақ осы заң бойынша берешегі мүлде кешірілмейтіндер де бар бұлар алимент төлейтіндер және келтірілген шығынды өтеуге міндеттелгендер қысқасы банкроттықтың одан кейінгі салдары емес рәсімі қиынға түсетін түрі бар айта кетейік заң жобасы қазір мәжіліс қарауында жатыр келер жылдың ортасында қабылдануы тиіс арай сүгірбай атамекен бизнес арнасы